Эдгар Ленора туралы білмейді. Мынау кім қаншық? Мен үшін қайғыруым керек ол үшін. Түсінікті. Яғни той күні болады, екеуін үйлендіреміз, өлім келеді да, Эдгар мен Ленораны алып кетеді. Эдгар қалады, жүрегі жарыланып. Содан кейін Эдгар настроениесі жоқ өсіп тұрған кезде аяқ асты Ленора жоқ, аяқ асты өлім болады да, Эдгарды да алып кетеді. Содан кейін оживление болады, Эдгар тіріледі. Жоқ, мынау өлмейді. Мынау вообще неғып жүрмін мен, қалай тірілдім деп тұр. Аяқ асты Ленора тіріледі өлімнің басында. Тағы да жоқ, жаңағына тірілген адам не үшін өлтіреміз? Үйлену тойы болады, Эдгардың настроениесі жоқ. Өсіп тұрған кезде махаббатын табады. Бірақ мына жердегі біздің Эдгар жалғызсырап қалды. Бірақ бізде екі сцена бірдей болуға болмайды. Тіріледі, содан кейін Ленора тұрады, Эдгар өліп қалады. Мына жерде Эдгар тіріледі. Күте тұр. Мына сцена бізге керек емес. Алтса. Мынау тіріледі. Содан кейін Эдгар өледі. Эдгар тіріледі. Содан кейін қайтадан той болады. Той болған күні екеуінің в загробной жизни. Арғы өмірде тоже кездесуге болады екен. Мынаны алып тастаймыз. Так, оживление керек емес. Ленора өлгеннен кейін оживление болады. Ленора тіріледі. Қайтадан өлім болады. Эдгар өледі да, Ленора қарап тұрады. Оның өліміне шыдай алмай Ленора тоже өледі. Және де Эдгар мен Ленора арғы өмірде жолығады. Болды ғой мына жерде.